Германияда үйлену тойы кезінде оқыс жағдай болды. Мұнда бәзбіреулер үнділердің неке қою рәсім өтіп жатқан ғибадатхана жарылғыш зат лақтырған. Соның кесірінен үш адам түрлі дәрежеде дене жарақатын алған. Дәрігерлер олардың екеуінің жағдайын ауыр деп бағалады. Тәртіп сақшылары осы іске қатысы бар деген күдікпен үш адамды қамауға алды. Тергеу жүргізіліп жатыр.